Йоу, барлығына сәлем, сіздермен мен Дримко. Достар, мен сіздерге өзімнің зомби серверін ұсынатын боламын, достар. Короче, полный қазір сіздерге көрсетіп беремін. Сіздер видеоға лайк басып, ана поддержка өтіңіздер. Ал ендеше біз кеттік. Так, бізде ең бірінші ол мынандай игроктарға осындай катана өте керемет, әдемі болып тұрған салдым. Так, екіншісі бізде двойной нож, осындай міне әдемі. Бұлардың дауыстары өзгертілмеген, негізі. Так, келесі сол бізде Лего Хаммер, виптерге өте керемет, осындай әдемі ұнағандардың бірі осы. Сразу өзіне түсті. Так, келесі бізде вулкановый Вархаммер. Бұның өзінің эффектісі бар, сіздерге көрсететін боламын. Кеттік. Міне зомби мына жақта жүр екен. Мында кел, зомби. Мында кел. Міне солар. Мына жақта. Міне қараңыз, өзінің отты эффектісі бар. Так, келесі бізде ол бес камера отравления, осындай әдемі. Ол да осындай типа сондай сияқты. Қазір сізге көрсетемін. Мында кел. Ей, мында келші. Ей, тупой, мында келші. Міне, достар, көрдіңіз бе, өзінің эффектісі бар. Так, келесі бізде осындай замороженная палка, өте керемет. Бұның да эффектісі бар, қазір сізге көрсететін боламын. Так, зомби тауға. Бүйтейікші, барлығын зомби қылып тастайықшы, қазір өзіміз адам қылып. Все, болды, енді зомби адам іздейміз. То есть зомби іздейміз. Міне, достар, біреу жүр екен, қараңдар. Қаттырақ алады. Мен оны ұрысып тұрмын ғой. Достар, сіздер осындай баг болып кетеді, бірақ осы сіздерге ұрыс жасамайды. Так, келесі бізде ол жетіншісі, осындай антидот қылышы. Негізі, достар, 8-9 дейтіндер бар. Просто олар енді сыймай алған ма сондай бірдеңе. Қазір алайық. Зомби, зомби, зомби. Ол антидот жасайды, кәдімгі серьезно. Зомби тауып алайық. Міне, достар, қараңыз, міне қараңыз, антидот жасады, адам болып кетті. Ол зомбилерге көп жақындайды. Сегізінші бізде осындай әдемі керемет зат, топор, то есть Вархаммер. Оның несі телепорт, яғни бүйтіп любой жерге телепорт жасайсыздар өзінің секунд. Так, келесі сол бізде осындай қылыш, катана, золотой катана. Өте керемет, бұның осындай несі бар, қасиеті бар. Өте керемет, жалпы маған ұнағандардың бірі. Как раз өзінің эффектісіне сай, қазір көрсетемін сіздерге. Міне, көрдіңіздер, осындай сары болып шығады. Черт. Так, енді сіздерге маған ұнаған осы хаммер. Енді мен сіздерге алдыңғы серияда айттым ғой, или мен айтқан жоқпын. Мен вообще алдыңғы серияда түсірген де жоқпын. Короче, енді мен сіздерге қазір класс зомбилерді көрсететін боламын. Айтпақшы, достар, біздің неде грабпенен көрген боларсыздар, ботинканы. Так, енді бізде так, наплавнет, фростнет, сондай бірдеңе, в общем, сосын алтын алып тастаймыз, ол кейін керек емес. Сосын бізде броняны таңдаймыз қазір. Міне, достар, количество броня 300-ге дейін барады. Сосын бізде здорово бар, это здорово дейтін бар. Міне, өте керемет, бұл да 300-ге дейін барады, бұл да по идее 250, 300, яғни 300-ге дейін барады. Так, келесі ол бізде, так, бізде ол лазерный мина. Оны мен бірақ қалай қою керектігін білмеймін, кеттік, бірақ қойылмайды. Так, келесі бізде мынандай ПКМ, өте керемет, маған ұнағандардың бірі осы да, ең бірінші көзіме түсті еще. Так, келесі бізде скул 2, осындай әдемі пистолет, екілікпен атады, бірлікпен де атады, өте керемет, урон жақсы деп айтуға болады. Так, келесі бізде ол ВСК 94, өте керемет мылтық, прицелмен істелінетін мылтықтардың арасындағы. Так, келесі ол бізде Red Plasma Gun, бұл өте мықты, бұл дейтін бір серверден алған болатынмын, қазір зомбилердің атын көрсетемін сіздерге. Осындай керемет эффектісі бар өзінің, әдемі, маған ұнады. Так, келесі ол бізде АК 47, бұл осындай қызыл өте мықты АК-лардың бірі, бұл өте көп урон жасайды. Ей, не істеп кеттім? Міне, достар, қараңыздар, зомби жүр, көрдіңіздер, достар, денеге тигізгеннің өзінде 122 хп жейді. Так, қазір басына тигізсек, 400 қанша, 400 бірдеңе қылып жетті, достар, 488 бе сондай. Так, келесі бізде АК Голд. Неге ол 100 аммо? Себебі оның уроны өте көп, достар, сондықтан мен оны 100 аммо қылып қойдым. Бірақ келесі раундта кетіп қалады кәдімгі АК. Қараңыздар, қараңыздар, 700 урон жасайды, өте мықты мылтықтардың бірі. Жалпы бұны мен дейтін өшіріп жаққа қоямын дедім, бірақ қате болады деп ойладым. Так, келесі сол бізде М134 Galaxy. Так, қазір күте тұрыңыздар, көрсетемін. Менде аммо жоқ екен. Все, өзіме жасап аламын қазір, полный алып аламын. Бізде қазір қараған болады. Все нормально, жетеді. Так, келесі бізде, так, может, ей, кет, кет, ей, щак. Так, қараңыздар, достар, бұл да өте керемет, жақсы урон жасайды, 259, басқа тигізсең, денеге тигізсең, 64. Так, болды, по идее. Енді келесі бізде класс зомбилер. Міне, тек қана раптор дейтін скоростьтың қызыл ғана тұр, қалғандарын өзгертемін, қызыл қылып. Так, бізде Ревенант Айс, Ревенант Даркнет, сосын сонда тағы да бірдеңелер бар. Тағы жағы, міне, Ревенант Пойсон, Ревенант Холфи, осындай әдемі нелері бар өзінің. Так, келесі бізде Застрял, сосын бар выбор ножи, выбор ножи 5 бізде. Сосын енді бізде меню AMX Mod X. Бұл да өте көп нелері бар, айта берсем, кете береді. Жалпы 3-ке дейін барады, әрқайсысын сегіз сегізден. Мына іштен қараған жоқпын мен. Так, келесі сол бізде меню глава. Жалпы, достар, басқа айтатын ештеңем жоқ. Енді мына астына сегізінші сол қате, неге алып тастау керек, бірақ алынбай тұр, білмеймін не үшін екенін. Так, достар, сіздерге айтарым: осы серверге кіріңіздер, кеңес беремін. Қазір мына шетке IP болады, полный қалдырып кетемін, егер де серверді.